А, шынымен де өшіріледі екен. Йо, попались. Тағы бір рет істеп көреміз. Ну да. Тағы істеп көр. Аннулируется бүкіл не пока. Жүріңіз, бәрін көріңізші. Еңбекшіқазақ ауданы, Алматы облысы, Қайназар ауылы. Бәрін жақындасаңыздар болады. Пока түсіріңіз. Мына ішіндегі ручка. Е, давай, давай, Қайназарды, Қайназарды жазайық. Жүріңіздер. Кім көреді? Пока түсіріңіз. Қараңыздар, келіңіз, мен басқа ручкамен жазып жатқан жоқпын. Міне. Қайназар ауылы. Қайназар. Оны біз білмейміз, мен деген қаншама Алматы облысы, өзім протоколымды. Еңбекшіқазақ ауданы. Полный біздің жұмыстарымыз аннулируется. Сіздер түсірсеңіздер болады. Көріп тұрсыздар ғой? Түсіріңіздер. Еңбекшіқазақ ауданы, Қайназар ауылы. 200-ші. Анандай өшіріледі. Участок. Что за ручка Жоқ, такая? басқа ручканы көрейік, мыналар жаза ма екен. Ал мынаны Жоқ, жазыңдар. ана ішіндегі ручка бар ғой, именно мен. Міне, мына ручка. Бұнда 100 ручка бар менде үйде, КамАЗ. Бір КамАЗ ручка. Кім әкеліп қойды оны? Ол Не, қай ана анандай ручка. Оны кім әкеліп қойды? У нас вон привязанный. Он кім? Вот привязанный. Еще раз, да, проверить? Давайте. Ну, пойдите еще раз проверим. Что, все смотрели? Айгерім, ана ручка кетей ма деп едім, сіз кетпейді деп едіңіз. Кететін ручка болып шықты. Жоқ, ана өшіретін ручка кетті. Оны ала салдық қой біз. Значит, значит, мына жақтағы Ананың бәрін заттардың бәрі, мына қараңыз, қанша қағаз.